Ё-моё, Аяз ата болу дейтін өте қиын екен. Мына қаладан ана қалаға жүресің, мына қаладан келесі қалаға қарай жүріп шаршап кеттім достарыма пранк ұстап. Енді мына досыма пранк ұстайын енді, әдемілеп осы жолы әдемі күшті пранк жасап тастайын енді. Видеоны қосайын қазір. Кәдімгі видеоны қосам. Ох ты. Оба. Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Бончик. Бүгінгі видеода досыма Аяз ата болып пранк ұстаймын ғой, короче. Короче, қазір оны біраз қинайын деп тұрып қой. Тақпақ айтқызамыз, өлең айтқызамыз. И соңында реакциясын көреміз, короче, мен Бончикпін деген кезде. Ё-моё дейм екен, не деді екен көретін боламыз. Ал біз видеомызға қарай кеттік, жігіттер. Ё-моё, мынау қандай үй? Мынау чё-то үйге ұқсамайды ғой. Мынау полицейский пункт, иә, менің ойымша. Мына бетке барып көріп қайтайын. Мынау қандай? Абай Құнанбаев, мынау немене, мынау үйі? Білмеймін, мынау үй пустой екен. Абай Құнанбаев 72 бұл. Ал мынау Абай Құнанбаев қанша, мынау үй қандай өзі қалай еді? Кәне есігін ашып көре салайын, осы үй шығар. Кәне, ойбай, есігін сындырып алғансың ғой. Осы үй ма? Жоқ, бұл үй емес, мен есімде бұрын келген бұл үйге мен, по-моему, келдім. Мүмкін мынау үш-ақ үй тұр. Бұйырса бұл жаққа жаңа үй салынады деп естігем досымнан, иә, конкретно. Мына жаққа былай созылады. Короче, мына үйді көре салайын. По-моему, осы үй менің ойымша. Тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Ой, мен ғой Аяз ата, Аяз ата. Аш есікті балам. Ассалаумағалейкум, Аяз ата, қалайсыз, амансыз ба? Уағалейкум ассалам. Жақсымын, өзің қалайсың балам? Иә, жақсы, шүкір, аман есен. Мә, мен өмірімде Аяз ата дегенге вообще сенбейтін, бірақ сіз шынымен де Аяз атасыз ба? Күмәнің болмасын балам, Аяз атамын. Любой тілегіңді орындаймын ғой балам. Мә, мына жерге сап-сары неңіз әдемі екен, неге қойып? Ей, қой, көрме ояқты, е? Жүріңіз, аға, кіріңіз. Болды. Қонағым болыңыз. Үйді новыйдан алғансың ғой, ә? Үй, чё-то Иә, жиһаз. новыйдан алдым, ортада көшіп келдім. Дұрыс, дұрыс. Дұрыс, дұрыс. Еки балам, саған сыйлығыңды берейін ба? Ә, сен отыр, айдаһар. Сен отыр. Отыр басынан. 1, 2, 3. Ал балам, енді қандай тілегің бар, маған айт. Е, сен отыр аяздасың, ей. Отыр сақалдарды салып алып, адамды алдап, сондай болғың келіп тұр ғой, е? Жо, жо, Айтса беремін. мен ешқашан өтірік алдамаймын. Любой кез келген сыйлықтарыңды сұра, беремін мен саған конкретно. Давай онда маған киім берші, киім. Киім берейін ба? Ба. Ә, балам. Я, май. Ал. Е, ма. Ә, мінекей өзіңе құйып қойғандай. Әдемі. Мен қазір телефонға қарап алайын. Ә, айнаға қарап едім, жын. Так. Оп. Ә, Инстаграмға салып ба? Мен көрсетпей ақ қой, мен көрсетпей ақ қой, мен бәрінге не істеп барамын ғой. Қалай айтсам болады, білдіртпей барамын ғой, саған келгендей. Жарай ма? Жарайды, жарайды. Мә, Аяз, сен деген күшті екенсің ғой, ё-моё, киім бердім базар. Иә. Не дегенмен енді тілек орындаймыз ғой. Сендерді қуанту біздің ең басты мақсатымыз. Ой, рахмет, Аяз ата, сен не деген керемет адамсың. Мә, менің атам болсаң ғой сен, ё-моё. Мен сен деген ей. Иә. Енді қандай сыйлық сұрайсың? Бірақ бұл жолғы ау? Алып берші маған ақша. Ну, ақша бар, бірақ сен менің, сен маған по-любому тақпақ айтып беруің керексің. Әр отбасыға барған сайын мен олардың балаларынан тақпақ сұраймын. Так, қазір есіме түсіріп алайын. Так, телефонға қарап жүрейін. Мен сенің ақшаңды дайындай берейін. Смело ақшаң дайын, менде. Аяз ата қандайсың, сексендегі шалдайсың, өтірік сақал салып алып, балдарды неге алдайсың? Ой, бұл болмайды. Енді басқасын айтсай, басқасын. Аяз ата әппақ, Пешенайы тәтті. Пешенайы көп болса, мен айтамын, таппа. Ой, бәрекелді, сыйлығыңды берейін саған енді, мә. Ақша ма саған керегі? Қалтамда соңғы 570 теңге бар еді. О, мен енді өзімнің квартирамды төлейтін болдым ғой, мә. Аяз ата, сен не деген керемет адамсың, ё-моё. Аяз ата. Жүр сыртқа, бірдеңке айтайын саған. Так. Давай. Не айтасың, Аяз ата? Ал, Аяз ата. Бергесі, балам, бергесі. Иә. Е, бұл мен ғой, черт, Бончикпін ғой. Алда жерге. Бля, Бончик, шай екенсің таза, Бончик. Құрып. Бүкіліне пранк ұстап жүрмін. Уу, қаштық сенен, қаштым, короче, брат. Мен ғой Бончик, брат. Кешір, брат, кешір, әдейі емес. Әдейі емес, пранк это видео. Видеоға амандасып кеткен ме? Қасыма отырғызса екен. Видео амандасып. Ончик, қалайсыңдар, достар, амансыңдар ма? Қалай, короче. Мына итак маған пранк жасаған болады, мен мына итактың кесірінен Ей, құлатасың, құлатасың, брат. Құлатасың, өлдім.